Ақтөбеде мүмкіндігі шектеулі жандардың жұмысқа орналасуы қиын. Қала әкімінің қаулысына сәйкес жұмыс берушілер арнайы квота беру керек. Алайда өткен жылы 129 мекеменің тек 61 ғана мүгедектерді жұмысқа алуға келіскен. 18 мекеме мүлдем бас тартқан. Сонда кемтар жандар үшін 1000-нан аса жұмыс орны қажет болғанмен олардың 271 ғана жұмыс тапқан. Шынар Темралина бала жасынан мүгедек. Тірек қозғалыс жүйесінің зақымдануынан жүріп тұруы қиын. Солай бола тұра жоғары білім алды. Қаладағы колледждердің бірінде зертхана қызметкері болып еңбек етеді. 7 жыл бұрын орналасқан ол қазір тәжірибелі маман. Айтуынша, мүгедек жандарға жұмысқа орналасу өте қиын. Денсау адамдармен бірге жұмыс жасаған өзім ауру екенімді ұмытып кетем әрине. Өзім мүмкіндігім шектеулі болса да жұмыс жасап, талпыну үшін өмірге деген көзқарасын өзгертіп, осылай жұмысқа орналасып, өзім істей алатынды көрсетіп, денсаулық жағымнан кем болсам да енді басқа жағынан да жақсы екенін дәлелдеп көрсетіп жұмыс жасап жүрмін енді. Қала мекемелері мүгедектерге квота бөлуге құлықсыз болғаннан кейін жұмыспен қамту орталығының мамандары басқа жолдарын іздестіруде. Олар мүмкіндігі шектеулі жандарды мемлекеттік бағдарламалар аясында қоғамдық жұмыстарға тартады, жастар тәжірибесінен өткізеді. 2013 жылы 40 мүгедек жан әлеуметтік жобалардың игілігін көрген. Биыл тағы 20-дан аса адам тізімде тұр. Көптеген барлық мекемелерді айтуға болады, мүгедектерді жұмысқа алудан жауапкершіліктен қашып жұмысқа алғысы келмейді. Сондықтан біз енді тұрақты жұмысқа орналастыруға оларды қиналамыз. Қалалық жұмыспен қамту орталығының бағдарламашы маманы Мұсағали екінші топтағы мүгедек. 22 жастағы жігітті жақында ғана жұмысқа алыпты. Компьютердің тілін меңгерген ол көп уақыт жұмыс іздеп табанынан тозғанын айтады. Ақыры осы орталыққа келген, жолы болып жұмысқа орналасты. Жалақы көп емес, иә. Бірақ өзіме ұнайды, үйде отырғаннан осында жұмысқа келіп, өзіммен араласып, әңгімелесіп, жұмыс істеуге ұнайды өзіме. Мамандар жұмыс берушілердің есігін қағып, квота сұраудан шаршамайды. Биыл тағы 13 мекемеге 63 адамды орналастыруды жоспарлап отыр. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.